Қозбаев университетінде солтүстік лиганың финалдық ойын өтті. Сахнаға 4 команда шығып, көрермендерді күлкіге қарқ қылды. Нәтижесінде Академия ұландары чемпион атанды. Отынды ой, қағытпа, қалжың, көтеріңкі көңіл. Сахнаға барлығы 4 команда шығып бақсынады. Олар жартылай финалдан іріктеліп, оза шапқан Эскимо, Марс, Кайф Жанни Академия ұландары командасы. Жайдарман биылғы жыл өте сәтті болды деп толықты айталам. Жаңа ойнаватқан бірінші курс студенттері өте көп қатысты, бірақ ендік жылы олар шабыттанып, өздерінің ойын өрнегін одан да жоғары деңгейде көрсетеді деген үміттеміз, ойдамыз. Жайдарман жасай берсін, командалар көбейе берсін, қазақ тілін дамытайық. Бірден-бір себепкер ғой Жайдарман, негізі қазақ тілін дамыту, жастарды дамыту. Сол себепті құттықтаймын барша командаларды. Ендік жылы енді әзіл сайысы, сәлемдесу, үй тапсырмасы кезеңдерінен тұрды. Ойын барысында командалардың сахна мәдениеті, әні мен биі, сөйлеу мәнері, ой ұшқырлығы және әзілдерінің сапасы бағаланды. Сұлулардан құралған жалғыз команда Эскимоның қыздары жыл жаңалығы номинациясын иеленді. Үшінші орынға Кайф командасы тұрақтаса, Марс командасына екінші орын бұйырды. Ал өздерінің ұтымды әзілі мен мықты дайындықтарының нәтижесінде Академия ұландары жеңімпаз атанды. Жалпы бүгінгі ойын өте жоғары деңгейде өтті, керемет болды, өзімізге қатты ұнады, көңіл күйіміз өте жоғары деңгейде. Жалпы осы финалдық ойынға өзіміз бір айдай дайындық кетті, оңай болған жоқ. Бүгінгі кубокты алғанымызға, жеңісті алғанымызға, үміттің бәрін ақтағанымызға өзіміз қатты қуаныштымыз. Барша біздің көрермендерге, бізді қолдаған барша көрермендерге көп-көп алғысымызды білдіреміз, рахметімізді айтамыз. Айта кетейік, бұл Жайдарман ойыны қайырымдылық концерті ретінде өтті. Кеш соңында жиналған барлық ақша, яғни 138.000 теңге Асаруми қайрымдылық қорының шотына аударылды. Асыл Ория Абдулла, жаңалықтар қызметі.